Армысыздар, құрметті көрермен қауым, біз биылғы Абайдың 175 жылдығына байланысты хакімнің 45 қара сөзін, ғақылиясын талдауды негізгі өзімізге мақсат қылып алған болатынбыз. Бүгінгі заманмен байланыстырып отыруды. Енді қазақтың өзінің бір аталы сөз бар ғой, домбыра шанағына қарай сөйлейді деген секілді. Біз Абайдың кермегіне, Абайдың белгілі бір амплуасына әлі жақындағымыз жоқпыз деп есептейміз. Кемеңгер уақытқа бағынбайтындығымен кемеңгер. Кемеңгер сонсыз мен данышпан. Солай ғой. Сондықтан біз қалай болғанда да Абайға жете қабыл айта алмаспыз, бірақ соны тиянақ қылып бүгінгі өмірмен байланыстырып айтып отыруды негізгі жол жөн-жосы қылып отырмыз. Әдеттегідей біз Абайдың әуелі қара сөзін кішкентай келтіреміз, сосын өз ойымызды бүгінгі заман шындығымен салыстырып талдайтын боламыз. Ендігі талданатын сөз 35-ші қара сөз. Бұл 34-ші қара сөздің белгілі бір жалғасы іспетті. Соған сілтеме жасап отқан біз ғақылиянды көріп отырмыз. Дәл мұнда да о дүниенің эфирлік халі, яғни о дүниеге адам барғаннан кейін немене болады, сынақ қалай болады деген сол жағдайды баяндаған Абайды көреміз. Әуелі мен осы сөзді түгел оқи салайын. Сосын мен талдайтын боламыз. Студияның бүгінгі қонақтары менің әріптесім, белгілі қаламгер прозаик Есбол Нұрахмет. Екінші мейманымыз белгілі жас абайтанушы деп айтуымызға болады, Евразия ұлттық университетінің докторанты Ақниет Озатұлы. Сіздерге бәрі мәлім. Мен әуелі кішкентай қара сөз екен, осыны оқып тастайын, сосын кейін өз ойымызды еркін айтатын боламыз. 35-ші қара сөзі, былай қарасаңыз, бір уағыз секілді, мораль секілді болғанмен де, бұда да бір культтері бар ғой деп ойлаймын. Мақшарға барғанда Құдай тағала қажы, молда, сопы, жомарт, шейіт соларды қатар қойып сұрар дейді. Дүниеде ғизат үшін, сый құрмет алмақ үшін қажы болғанда, молда болғанда, сопы болғанда, жомарт болғанда, шейіт болғандарды бір бөлік қояр дейді. Ахиретте болса бір ғана Құдай тағаланың разылығы таппақ үшін болғандарды бір бөлік қояр дейді. Дүние үшін болғандарға айтар дейді. Сендер дүниеде қожа екен, молда екен, соп екен, мырза екен, батыр екен аталмақ үшін өнер қылып едіңдер. Ол дүниең мұнда жоқ. Сендердің ол қызық дүниең қарап болған. Сонымен қылған өнерлерің де бітті. Енді мұнда құрмет алмақ түгіл сұрау беріңдер. Мал бердім, өмір бердім. Не үшін? Сол малдарыңды, өмірлеріңді бетіңе ахиретті ұстап, дін етіңді дүниеде тұрып, жұртты алдамақ үшін сарып қылдыңдар деп. Ал шын ниетімен орнын тауып бір Құдайдың разылығы үшін өнер қылғандарға айтар дейді. Сендер бір ғана менің разылығым іздеп малдарыңды, өмірлеріңді сарып қылып едіңдер. Мен разы болдым, сіздерге лайықты құрметті орным бар дайын кіріңдер. Һәм ол рызықтарыңнан басқа осы мақшар ішінде сендердің осы қылғанда өзі қылмаса да іші еріп, ынтық болған достарың табылса шапағат қылыңдар деп айтар едім дейді. Шындап келгенде екі салыстырмалы түрде екі топтағы адамдарды мақшардағы сұрағы жайлы айтып отқан Абайды көріп отырмыз. Не десек те бұл енді исламның өзінің шариғатында канондағы төл ұғымдар ғой. О дүниеге барғанда бүйтеді екен, бүйтеді екен деген секілді. Бағанада Ақниет алдыңғы қара сөзімізді айтып өткендей, бәрібір де шығармашылықта эволюция болғандықтан Абайдың дәл осы призмадан мен биіктеген, осы ұғымнан биіктеген дүниесін білемін. Оны мен бір шумақ өлеңін талдағанмын да, бірақ осыға мүлде кері қарай кірген Абайдың өлеңі бар мысалы. Асқа тойға баратұғын деген, сол кезде адам өліп қалған кезде ана қысқасы оқиға сорабы, жігіт пен қыз ғашық болады, жігіт жаугершілікке кетеді, сол жерде өледі, қыз оған орамал тігіп жатады, бір кезде ол орамал оның ахирет жаңағы несі болды дейді ғой, енді кебіні болды. Бірақ сол жігіт келмегенде ана қыз айтты дейді, енді мына дүниеде не мағына қалды? Шындап келгенде өле сүйген адам дүниеден өтіп кетті, енді мен де өліп сонымен бірге кетейін деп өлді дейді. Бірақ соған өлең оқиға солай, соған сынап ең соңында концепциясында Абай айтады, жаңағы қосылмақ онда бар ма екен дейді. Ол жерде екеуі қосылар ма екен дейді. Бірақ сосын кейін онда екеуі кездессе бірін бірі танымайды дейді, танымас дейді. Сонда мүлде бір басқа өлшемді көрсетіп отқан Абайды көріп отырмыз. Мынадан қарағанда мүлде басқа. Бұл жерде енді жаңағы сұрау береді. Біз енді исламның белгілі бір шариғаттарында адам о дүниеде әйелімен жақсы, бұл дүние жақсы болса о дүниеде де бірге тұрады екен, қор қызы болады екен деген секілді енді ұғымдары көп қой. Қалай болғанда енді шындап келгенде бұның бәрі рәміздік, символдық ұғымдар болуы әбден мүмкін. Молдалар бізге теріс түсіндіріп жүр, одан мүмкін. Сондықтан қалай болғанда ислам шариғатының негізіндегі осы сөзді айтып отырған Абайды көріп отырмыз.
Енді қалай болғанда да ақиқат деген өмірдің өзі ғана ғой. Ақиқаттың өмірдің өзі ғана ақиқат деп есептейміз. Ал енді өмірдің өзінде тұрған деген адамның жаңағы қызық қумай тұрмайтындығы айдан анық. Бақтан күйлемей тұрмайтындығы айдан анық енді қалай болғанда да. Бар шаруа. Осыған енді сендер не дейсіңдер? Әлде теріс дейсіңдер ме? Бұл Аллаға ниетті. Бұл негізі 37-ші қарсы жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, теологиялық діни контексте қаралатын дүние. Енді жаңа махшар дегенде де айттық, адамның сұрауы салынатын күн, діндегі бар түсінік. Бір қызығы бұл қара сөз, мынау жеткен Абу Хурайра радиаллаху анху, Аллаһтан жеткен, радиаллаһтан жеткен хадис тура осы мәтінде келеді. Тек бұлардағы алғашқы жұмаққа кіргізетін адамдар осы молда, шейіт және сопа деген мәселені айтады. Бір қызығы бұл мәселенің енді біз сөзді түсіну үшін бұл негізі рия мәселесін тікелей қасытындегі рия деген көз бояушылық Алла разылығы үшін емес басқа нәрсе үшін. Бұл негізі сөздің оппозициясын қарайтын болсақ, бұл рия деген сөздің оппозиті ықылас деген сөз, шынайылық деген сөз. Бұл тек қана Аллаға иман емес, кез келген адамды қатынаста барлық нәрседе шынайы болуға ниеттейді. Енді бір қызығы қарайтын болсақ, бұл мәселе негізі жаңа бізге мынау жаңа ағымдарда, салафизм ағымдарда ширк деген сөз алып отыр. Құран сөздері ғой, ширк жасама, ширк, ширк дейді. Ал бір қызығы бұл діннің контексті қарайтын болсақ, шынайы болмау, ықыласты болмау, рия жасау ширк болып саналады. Діннің өзінде контекстінде осылай. Және бұл үлкен ислам ғалымдары Абдулхамид аль-Газали бұл туралы бұл діннің үштен бірі осы хадисте тұр деп айтатын бар. Және бір қызық Абайдың да осы үлкен діни қайраткер деп толықтай айта аламыз Абайды. Осы қара сөзді тілге тиек ету өте бір орынды замана тудырған хал еді деп ойлаймыз өзіміз. Бұл кәдімгі дәстүрлі шариғаттағы дүние осыдан біліп отырсыз. Енді бұл жерде Абайды исламсыз, дінсіз елестету мүмкін емес. Сондықтан бұл жерде де жаңағы 34-ші қара сөзіндегідей бұнда да негізі енді бұл жаңағы қарақпен жазсақ 32-ші қара сөзде ғылым адамы қандай болу керек дейді. Одан кейін өнер адамына сипаттама береді. Бұл сонда енді қоғамның тағы бір несі, бөлігі, бір тобы дін адамы қалай болу керек. Осыған берілген Абайдың өзін берген анықтамасы шығар деп солай қараймын мен түсінігімде. Мынау қалай болғанда да Ньютонның айтатыны бар, мен Коперниктің иығына шығу арқылы биіктедім деген секілді. Не десек те, біз жаңағы ахиреттегі осы ұғымдар, бағана Абайдың өзі айтып отырмыз ғой, белгілі бір өлеңінде бұл ұғымдардың барлығын жоққа шығаратындығын. Енді мысалы дәл мысалы молдалық мақаммен қарайтын болсақ, о дүниеде жаңа тозақ бар, отқа жанасың, айтесің, бүйтесің, ақ көк әңгімесі көп қой, енді адамның жазалы факторлар ғой. Соған мысалы шәкәрімнің от болмайды, тозақта дүниесі жоқ ол жақта деген секілді. Жаңа мысалмен айтқан кеңес қой, тәпсірлігі миыңтар дейді, ол мүлде олай емес деген ұғымды мысалы біз байқаймыз. Әрине Абайдың аналитикалық ақылы қалай болғанда да әйтеуір сол кездегі қауым ана қазақ үшін өйткені түсінікті болу керек қой, түсінікті болу үшін жазып отыр. Бірақ сіздер аңғаратын болсаңыз, осы жерде тағы бір кілті бар бұның. Шындап келгенде Абай байқап отырсаңыз басқа бір нені аңдатады, мен жерде мен сіздерге соны айта кетейін деп тұрмын. Мынау бүйдейді. Мысалы осы жерде екі топ бар, байқасаңыздар. Осы қара сөзде екі топ көрініп тұр. Біріншісі қажы, молда, сопы, жомарт болғысы, шейіт болғысы келеді бір бөлік. Екіншісін айтпайды. Байқайсыздар ма? Екіншісін айтпайды. Екіншісін мүлде от көрдіңіз бе? Енді неге екіншісі кіріп кетті о дүниеге? Неге Алланың рахымында сол бөлініп тұр? Демек бізді құртып тұрған жаңағы риялық жаңағы ақай айтып отырғандай қажы болу, молда болу. Біз құдайшылықты молдалыққа деп есептедік. Біз құдайшылықты қажылыққа деп есептедік. Біз құдайшылықты шейіт болу деген деп есептедік. Ел үшін еңіреп туған ерлер деген секілді өтірік. Кеңірдекке күш түсіру секілді. Тағы да өтірік жомарт бол. Осы ғой бүгінгі біздің. Бір шындап келгенде бір сабырлап, самбырлап жатқан Шикагода ешқандай адресаты жоқ бір адам бар. Сол ғана жұмаққа кіреді. Сол ғана Алланың қошында болады, сол ғана Алланың жамалында болуы мүмкін дейді. Оның атын айтпайды. Ол кім болуы мүмкін? Ол менің түсінігімде осы дүниелер үшін титулға ешқандай қызықпайтын қойдан қоңыр. Ол кәдімгі не көше сыпырып жүрген жай бір біз өте төмен санайтын адам болуы мүмкін. Немесе жаңағы ғылымның өзін ғана іздейтін адам. Ғылым арқылы жететін мәртебе немесе. Немесе жаңағы қызыл тілге отырып алған емес, тек қана маңдай теріне ғана
қағидат жасаған адам болуы мүмкін. Мыналардың барлығы діннің сонда шындап келгенде Абай осы молда арқылы, қажы арқылы ислам сынап отыр. Дінді сынап отыр. Исламның бүгінгі міне жетістігі мынау дейді, бірақ мынау жетістік емес деп сынап отыр. Байқайсыздар ма? Екінші адамда мүлде үнсіздік отырғанын көріп отырмыз біз осы жерде. Сонда сол адамға Абайдың қалай болғанда қошып тартып отыр. Егер сонда бұл шындап келетінімізде Блез Паскалдың маған бір сөзін есіме салып отыр. Мына адамдар дейді, Құдай хақында Дін қақында екі топқа бөлінеді дейді. Өздерін күнәһар санайтын тақуалар мен өздерін тақуа санайтын күнәһарлардан тұрады дейді. Сұмдық қой айтып отырған. Өздерін күнәһар тақуа санайтын күнәһарлар. Негізі өздерін тақуа санап жүрген мыналар міне. Бұлар шындап келген күнәһарлар болып отыр. Өткенде бұлар молда атанбақ, қажы атанбақ болды. Сол арқылы жаңа жұрт тықтыру, пәленшемін түгіншемін деп. Ал енді өздерін күнәһар санайтын тақуалар. Күнәһар санау дегенде адамда прогресс бар болып тұр ғой. Іздену бар, қозғалыс бар ғой. Күнәһар сана, күнәһар сана деген ештеңені білмеймін деген адам емес пе? Иә. Мен шындығы да көре. Сонда жаңағы осы Паскалдың да сөзі ғой. Адам қателеспей шындыққа жетпейді деген секілді. Бұңғай сол қателіктің ішінде, әйтеуір сол қозғалыстың өз ішінде отырған біз нені көреміз? Мен енді осылай бағамдап отырмын. Сіздер қалай бағамдар едіңіз? Сіздің сөзіңіз сөз. Етіп айттыңдар. Қалай болғанда да осы жерде екіншіге болып отқан Абайды көріп отырмыз. Осы сөз қара сөзді осымен тәмамдаймыз ау деймін. Себебі не де болса жалпы күллі ғылымның болсын, кісіліктің болсын, Құдайдың рахмының да бір түбіне жететін бір нәрсе болса, ол жаңағы шексіз адамның жаңағы несі ғой. Рия мәселесі, өте мақтангерлік мәселесі деген дүниені көріп отыр. Осы қара сөзді көріп отырмыз. Осы ең дұрысы дүниедегі қойдан қоңыр, жусаннан биік бетегеден аласа деуші ме еді? Осы адамдар. Жусаннан аласа бетегеден биік. Иә, деген адамдар жасай берсін. Осы адамдар ғана шындап келгенде жаңағы жауды жеңген жалпы жұрт батыр аты барақта қалды деген секілді. Көбінде мынау шен-шекпеннің барлығы бір оңбағандар жексұрындар алады да өмірде қарап отыратын болсаңыз. Ал енді біз білеміз енді үлкен тұрғыдан әйтеуір космологиялық тұрғыдан әйтеуір 62 тамырыңның ағысын білетін әрбір күре тамырыңнан жақын деген адам кімнің кім екендігін жақсы білетін адамның әйтеуір аққа қара жоқ қараға шара жоқ деген секілді түптің түбі аққа үлкен дүниенің де болыстық қылатын айдан анық деп есептейміз. Осымен құрметті көрермен қауым біз бұл 35-ші қара сөздің аяғына жеткен секілдіміз. Абдурахман Сағдиді білесіздер ғой, Алтай галереясының ең бір мақтысының бірі Сағдидің. Сол Сағдидің айтатыны бар. Көзбен көріп оқысаң жаңағы парақтайсың дейді. Парақ дейді. Тек қана парақ. Ал шын көңілмен оқысаң аласың тек сабақ дейді. Абайдағы қалай оқуда ғой мәселенің барлығы. Абайда парақты ғана парақтап қана оқу ма, жоқ сабақ алып оқып отырмыз ба, ол үлкен мәселе. Сондықтан біздің алдымыздан бәрібір аттап баспасаң Абайға бәрібір жолығамыз да отырамыз деп есептейміз. Өстіп келіп, еркін пікір салысып, еркін ойларыңызды айтқандарыңызға көп-көп рахмет. Біз тағы да 45 қара сөзге дейін әлі бұл жерде жолып қаламыз деп есептейміз. Ағнет, сізге де өте бір жас түсінікпен бүгінгі өмірмен ұштастырып пікір білдіргеніңізге есеке сізге де әдебиеттегі таза өнердің шығармашылық тұрғыдан Абайдың өзіне анықтама бергендігіңізге көп-көп алғысымды айтамын. Құрметті көрермен қауым, осымен 35-ші сөз тәмам, келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Болды. Келгендеріңізге